Бұл видеоны көрместен бұрын, достар, сіздерге Әлішер деген ұсынамын. Себебі сіздер каналда көптеген туториалды, летсплей, өзінің анасының интро деген сияқты көре аласыздар. Алдағы уақытта көптеген видео шықты, достар. Арнасында 7 подписчик екен, бәріміз тіркеліп, көп подписчик жинап берейік. Сілтемесі төменде. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, сіздермен бірге мен Маха KZ. Достар, бүгін біз әуенді пранк істейтін боламыз. Орка және Баукан ұмыта алмаймын деген әніне ендеше кеттік. Достар, біз пранк бастадық. Алдымен біз не деп бастадық? Сәлем, сәлем деп бастадық. Енді біз бастай берейік, достар. Жазайық. Қаншама айлар өтіп. Достар, мына танисың ба мені дейді. Кеттік, пранкімізді жалғастыра берейік. Өмірім күнде өзгерді, араға жылдар салып. В общем-то, достар, мына қыз жазбай кетті, біз басқа біреуге істеп көрейік, достар. Кеттік, go. Достар, енді бағанағы Ақбота деген қызға істедік қой, сіздерге айттым, басқа істейік, олар жазбай кетті деп. Міне, енді жазып отыр, кімсің деп. Кеттік, біз пранкті жалғастыра берейік онда. Жаңа өмір сүргім келді. Достар, түбіне айтып кеттім дейді. Біздің пранкімізді алданып жатыр, кішкене күлкі болып отыр маған да. Енді біз жалғастыра көрейік, жалғастырып кеттік. Сені ұмытпаймын. Достар, жынданып отыр кәдімгі, қазір тыстан кетесің, билет беремін дейді. Әй, достар, өте керемет болды біздің әуенді пранк, достар. Осымен, достар, видео аяқталды. Видео ұнаса, достар, лайк басып, арнаны жазып қолдап отырайық. Сіздермен бірге болған мен Маха KZ. Қош, сау болыңыздар.